Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Абылқайыр. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігі Қазақстанда өткен тәулікте 366 адамның коронавирус жұқтырғаны белгілі болды деп хабарлайды. Мысалы, Қарағанды облысында 77 дерек тіркелді. Алматы мен Шымкент қаласында 46, Павлодар облысында 35, Атырау аймағында 32, Елордада 24 адамның қауіпті вирус анықталған. Қазір кезде елімізде коронавируспен ауырғандардың жалпы саны 14238. Бүгінгі дейін 8829 науқас емделіп шықты. Кеше кешкісін қауіпті инфекциядан 2 адамның қайтыс болған жайында хабарланды. Павлодар өңірінде 1956 жылы дүниеге келген әйел мен Маңғыстау облысында 1966 жылы туған ер адам коронавирустан көз жұмды. Қайтыс болғандардың жалпы саны 70-ке жетті. Сондай-ақ 12-ші маусымдағы жағдай бойынша жалпы статистикаға қосылмаған коронавирус індетінің белгілері жоқ 623 тасымалдаушы тіркелді. Бүгіннен бастап Қарағанды облысында карантин талаптары күшейді. Оған өңірде коронавирус жұқтырғандардың санының артуы себеп болып отыр. Мысалы, Жезқазған маңында Қарқаралы ауданында және Шет ауданының Жарық ауылында тосқауыл бекеттер қойылды. Мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттік мекемелердің мамандары негізінен қашықтан жұмыс істеуге көшірілді. Сауда және қоғамдық қызмет көрсету орындарының жұмыс кестесіне өзгеріс енді. Қарағанды өңірінде қазіргі кезде 1419 тұрғыннан қауіпті вирус анықталған. Жамбыл облысында да карантин шаралары күшейтілді. Қалада жүріп тұру түнгі 10-нан таңғы 6-ға дейін шектелді. Базарлар мен азық-түлік емес дүкендер таңғы сағат 8-ден 4-ке дейін, ал халыққа қызмет көрсету орталығы таңғы 9-дан 5-ке дейін ашық болады. 2000 шаршы метрден асатын сауда орталықтары, түнгі клубтар, қоғамдық моншалар, сауда және ойын-сауық орталықтарындағы балалар алаңдары, діни ұйымдар, 50 орыннан асатын тамақтану орындары мен автомобиль және мал базарларының қызметіне де тыйым салынды. Әлемде COVID-19 диагнозы қойылған науқастардың саны 7 миллион 400 мыңнан асты. Қауіпті індеттен 418 мыңнан астамы көз жұмды. Бұл дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі. Статистика бойынша соңғы тәулікте жаһанда 136572 адам коронавирус жұқтырып, 4925-і қайтыс болды. Инфекция ең көп солтүстік және оңтүстік Америкада тіркеліп отыр. Бразилияда COVID-19 құрбандарының саны Ұлыбританиядағы көрсеткіштен де асып әлем бойынша 2-ші орынға көтерілді. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрлігі хабарлайды. Ведомствоның мәліметіне сәйкес Бразилияда 829 мыңға жуық адам вирус жұқтырып, 41828-і жан тапсырды. Соңғы тәулікте 26 мыңға жуық тұрғын дертке шалдығып, 909 адам көз жұмды. Австралия ғалымдары ойлап тапқан жаңа дәрі коронавирус жұқтырған науқастарға оң әсер етуі тиіс дейді жүрек зерттеу институтының профессоры Шон Джексон. Ол институтта емдеуге арналған жаңа препаратты шығарумен айналысып жатқан зерттеу тобының жетекшісі. Бұл дәрі мидағы қан айналымының бұзылуына әкелетін қан ұюына жол бермейді. Оның айтуынша COVID-19 ауруы асқынған науқастардың көбісінде қан ұйып тромбтар пайда болады. Осының салдарынан тынысы тарылып, ішкі ағзалары сыр береді. Ғалымдар бұл дәріні жеңіл түрде ауырған 72 науқасқа қолданып, клиникалық сынағының бірінші кезеңін сәтті өткізді. Енді сырқата сынған науқастарға тексермек. Алайда сынақтың екінші кезеңін шетелде өткізу қажет. Өйткені бұл құрлықты алып жатқан Австралияда індеттің беті қайтып, өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған ауыр халдегі науқас жоқ. Егер қанның ұйуын тоқтатсақ, COVID-19-ды адам өміріне қауіпті дерттен кәдімгі респираторлық аурулар қатарына қосаламыз. Яғни емдеу үшін өкпені жасанды түрде желдетудің қажеті болмайды. Қолымыздан келсе, бұл бүкіл жағдайды өзгертіп, дүниежүзінің денсаулық сақтау жүйесіне зор әсер етеді. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Чилиде коменданттық сағат енгізілгенімен
кей өңірлерде биліктің талабын бұзғандардың қарасы қалың. Осыған орай түнгі уақытта Сан-Диаго көшелерінде әскерилер патрульдеп жүр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, әсіресе тұрмысы төмен аудандардың тұрғындары заң бұзушылыққа жиі барады. Ал дертке шалдыққандар ережеге бағынбай өзге тұрғындарға қауіп төндірсе қатаң жазаланады. АҚШ пен Корей Халық Демократиялық Республикасының арадағы келіссөздер Америкада президенттік сайлау аяқталғаннан кейін қайта жанданатын болады. Бұл Қазақстандағы Корея Республикасының бұрынғы елшісі Пек Чо Хьонның пікірі. Оның айтуынша, қос елдің басшылары арасындағы қарым-қатынастың қайта тығырыққа тірелуіне коронавирус пандемиясы себеп болды. Пек Хо Чо COVID-19 індетіне қатысты жағдай тұрақталысымен қос Кореяның билік өкілдері арасындағы диалогында жалғасатынына сенімді. Только 5 месяцев остается до выбора президента США. АҚШ-та президент сайлаудың басталуына бар жоқ 5 ай ғана уақыт қалды. Президент сайланған соң Ақ үй қожайыны Солтүстік Корея мен арадағы келіссөздерге қайта мән береді деп ойлаймын. Және қарым-қатынас жалғасады деген сенімдемін. Кез келген мемлекет үшін адам өмірі, қоғам тыныштығы маңызды. Пхеньян Сеулмен де өзара байланысты нығайтып, одан әрі дамытуы тиіс. Солтүстіктегі бауырлардың тұрмыс-тіршілігі жақсара түседі деген пікірдемін. Осы орайда Оңтүстік Кореяның ғана емес, Қытай мен АҚШ-тың да рөлі маңызды. АҚШ демекші, осы елдің Флорида штатындағы Тампа қаласында тұрғындары қарақшылық жасап, Уолмарт сауда орнын тонады. Жүздеген адам алдындағының бәрін сапырып, түгін қалдырмай өзімен алып кеткен. Мамандар қолды болған тауардың құны 100 000 доллардан асатынын айтады. Айта кетейік, Уолмарт дүкені жаппай толқулардың кесірінен жабық еді. Ереуілшілер бұған қарамастан дүкеннің тас талқанын шығарып, жолындағының бәрін қиратып жайпап кетті. Германия үкіметі жарты жылға барлық тауарларға қосылған құн салығының мөлшерін 19%-тен 16%-ке азайтады. Бұл туралы Ангела Меркель басқаруындағы министрлер кабинеті өткізген арнайы мәжілісінде жарияланды. Бұл өткен аптада жарияланған экономиканы ынталандыру шараларының бірі. Жалпы індеттің экономикалық салдарын еңсеруге 130 миллиард еуро бөлінеді. Бұл қаражат екінші дүниежүзілік соғыстан бері Германияда болып көрмеген дағдарыстан шығуға көмектеседі. Үкімет бизнеске қолдау көрсетеді. Карантиннен ең қатты зардап шеккен салаларға, атап айтқанда туризм мен қоғамдық тамақтану салаларына жәрдем беріледі. Ел жаңалықтарына ойысайық. Түркістан қаласында орналасқан айыппұл тұрағы талапқа сай келмейді. Себебі автокөлік тұратын орынды шөп басып, әлде қашан қоқыс алаңына айналған. Тіпті онда әкелінген 1,5 көлік белгісіз себептермен өртеніп кетіпті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мамандары айыппұл тұрағына арнайы мониторинг жүргізіп, біраз балықтың бетін ашты. Түркістан қаласы әкімдігіне қарасты тұрақ қызметінің көңіл көншітпейтінін Түркістан жарық тазалық мекемесінің мамандары да мойындап отыр. Айтуларынша, бұл жердің жобалық сметалық құжаты әлі жасалмаған. Осыдан 2 жыл бұрын әкімдіктің қаулысы шыққанымен құрылысы жүргізілмепті. Сонымен қатар айып тұрағының заңсыз әрекеті жайында тұрғындар да әлеуметтік желі арқылы дабыл қаққан. Көлік иелерінің айтуынша, олар мұнда тұрған көліктерінің әр сағат үшін ақы төлеген. Ал департамент мамандары көлік алаңға кірген күннен бастап иесі алып кеткенге дейін тегін тұру керектігін айтып отыр. Яғни көлікті иесі әкеткенге дейін құзырлы мекеменің қарауында болуы тиіс. Түркістан қаласының автокөлік жүргізушілеріне бұл айып тұрағында кіру жаңа көлік кірген күннен бастап шыққан күнге дейін тегін екендігін айтқымыз келіп отыр. Егер де айыппұл тұрағында келген күннен бастап шыққан күнге дейінгі күндерін есептеп ақысын алатын жағдайлар болатын болса, онда сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігіміздің сенім номері 1424 телефон арқылы бізге хабарласуға болады. Бүгінгі анықталған мәселелерімізді біз Түркістан қаласы әкімінің орынбасарларына тиісті құзыретті органдарға департаменттің атынан ұсыныс беретін боламыз. Орал шаһарында жолаушылар тасымалдау ісін субсидиялауға биыл қала қазынасынан 318 миллион теңге қаржы қаралды. Оның
300 миллион теңгесі автобустарға бөлінсе, 18 миллионы Жайық өзенінің арғы бетіндегі саяжайларға қатынайтын су көліктерінің қалыпты қозғалысын қамтамасыз етуге арналған. Алайда бұл бағыттарға баратын саяжайларға халықтың қарасы көрінбес. Өткен жылы облыс орталығындағы автобустар арқылы 67 миллиондай жолаушы тасымалданса, өзен флотының қызметін 13 мың ғана тұрғын пайдаланыпты. Дегенмен аталған бағыттардың әлеуметтік маңыздылығын ескеруіміз қажет, дейді мамандар. Народу как бы 2-3 человек садятся. Ауыл жақта саяжайлар көп емес, тіпті кейбірде 4-5 адам ғана мінетін кезі болады. Кемелер 2 сағат жарым уақыт жүріп барады, сонша уақыт жүріп кері қайтады. Бірақ ол бағытты мүлде жауап тастай алмаймыз. Себебі Барбастауда тұрып жатқан адамдар бар. Сол себепті көлік қозғалысының шығынын жабуға қаржы бөлеміз. Түркістан қаласында атадан балаға мұра боп қалған ұлттық мәдениеттің өзегі саналатын қолөнер мектебі қайта қанат шайып келеді. 2014 жылы негізі қаланған балалар қолөнер мектебін биыл 18 оқушы бітірді. Салтанатты шарада 8 мамандық бойынша 4 жыл білім алған түлектерге арнайы куәлік те табыс етілді. Толығырақ тілшіміз толықтырады. Қолөнер халқымыздың ұлттық мәдениеті мен дүниетанымының ең байырғы аса құнды саласының бірі. Сондықтан болар атадан мұра болып қалған асыл өнерге жеткіншектер үйірсек. Ана көрген тон пішер демекші кішкентай Гүлбануға киіз басып кілем тоқуды әжесі үйретіпті. Кейін құрақ құрауды меңгерген. Қолының ебі өзінің екен болған соң анасы осы мектепке берген. Биыл 3-ші жыл, қазір 5 аспап. Бұлар мен жасаған бұйымдарым, яғни бұны тоқыма станогында қолданғанмын. Бұны тіпті әдіспен жасағанмын, яғни осындай станокта жасадым. Ал келесі бұйымыз ол осындай аяқ киім. Бұл аяқ киімді мен киізден, яғни жүннен жасадым. Бұл аяқты жылы ұстайды және түрлі аурулардан сақтайды. Болашақта ұлттық құндылықтарымызды келешекке қалдырып, осындай тоқымасынан беретін мұғалім болғым келеді. Түркістан қалалық балалар қолөнер мектебі 2014 жылы ашылған. Мұнда 8 үйірме сыныбы және бір даярлық тобы жұмыс істейді. 200-ден астам бала сурет және кескіндеме, ағаш, тері және былғары өңдеу, зергерлік, керамика, тоқыма және гобелен, тігін мен дизайн салалары бойынша аптасына үш рет осында келіп шеберліктерін шыңдайды. Жеткіншектерге он саусағынан балдамған шеберлер сабақ береді. Ұлттық өнердің қыр-сырын үйретеді. Жас өрендердің қолынан шыққан туынды мен тоқыманың, әшекей мен бұйымдардың қай-қайсы болса да көздің жауын алады. Мұнда оқу үшін балалар алдымен даярлық сыныбына түседі. Тек 5-ші сыныптан кейін ғана үйірмеге қабылданады. Ал мектепті аяқтар жылы бар өнерін салып, ауқымды дүние жасайды. Содан кейін ғана арнайы куәлікке қол жеткізеді. Бүгін біз диплом алдық, 4 жыл оқып, қатты қуанып тұрмын. Және де бұл менің дипломдық жұмысым. Бұл дипломдық жұмыстың аты кестелік кербез деп аталады. Және де бұл заманауи сән әлемінде қолданысқа беріледі. Бұл киімді тігуіме менің үш ай уақытым кетті. Және де мен болашақта осы мамандықты жалғастырым келеді ары қарай. Нұрсұлтан қаласына оқуға түссем деп жоспарлап отырмын. Қолөнер ғасырлар бойы халықтың тұрмысымен бірге жетіліп біте қайнасқанымен, технология дәуірлеген жаһандану заманында біртіндеп жойылып ұмыт бола бастады. Алайда ұлттық мұраны ұлықтап қастерлі қазынамызды насихаттауда қолөнер мектебінің орны айрықша. Олай дейтініміз, елімізде баланы сурет салуға баулитын көркем сурет мектептері көп болғанымен, жас ұрпақтың бойына ұлттық рухты сіңіріп ұмыт болып бара жатқан бай мұрамыз бен асыл қазынамыз ұлттық қолөнерді үйрететін бірде бір мектеп жоқ. Сондықтан Түркістандағы балалар қолөнер мектебі осы бағытта білім беретін еліміздегі жалғыз орталық. Ұлттық нақыштағы біздің салт-дәстүрдегі өзіміздің қол өнерімізді оқытатын бірден бір білім ошағы. Осы қалаға келген қонақтарды тарту, біздің өзіміздің қолтаңбамызды сол кісілерге есеп ретінде қалдыру, мінекей қаламызды әлемге таныту, міне осы бағытта әрине біздің шеберлеріміз, жаңа ұстаздарымыз жұмыс жасап, тек қана қолөнер емес, келешегі осы сәулет өнеріне, өнер ошақтарына жасауға біз атсалсамыз, жастарымыз соған біз тәрбиелейміз, олар бейін болады деп сенеміз. Қалай болғанда да Түркістанда жан жақты дамыған заманауи қолөнер мектебі қалыптасып келеді. 6 жылда осы шаңырақтан мыңға жуық шәкірт түлеп ұшқан. Қазір олардың көбі өз мамандықтары бойынша еліміздің жоғарғы оқу орындарында білім алуда. Ертең оларда рухани шаһардың тарихи келбетін қалыптастыруға атсалыспақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістаннан. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Амандықта жолығайық.